30 минут өзінің тіршілігін ауада сақтайды деп отырмыз. Сондықтан біз ең бірінші өзіміздің қарым-қатынас бір-бірімізге деген. Жаңағы амандасу салтымыз. Бір-бірімізді көрген кезде қазір бір сондай өзі әдет болып кетті, құшақтасып, сүйісіп, соның бәрін тоқтату керек. Оның бәрі дұрыс емес нәрсе. Одан кейін ауа тамшы мен вирус біздің ауыз қуысымызға түседі. Бұрын қуысымызға түседі. Сондықтан ол ары қарай кетіп қалмас үшін біз аузымызды жиі шайып, мұрын қуысын жиі шайып отыруымыз керек, сосын суды көп ішуіміз керек. Неге? Жаңағы қоздырғыштар біздің асқазанымызға түссе, вирустар, біздің асқазанымызда қышқыл, бұл вирусты өлтіруге күші бар. Сондықтан біз айтатынымыз сол, суды көп қолданыңыз, аузыңызды, мұрын қуыстарын шайыңыз, қолыңыз жуыңыз деп. Бұл енді қол жуу, жаңа ауыз қуысын шайу, мұрынды шайу дегенімізде, кірсабынның бұрыннан да өзі қасиетін айтатынбыз. Біздің санитарлық эпидемиологиялық ережелерімізде кірсабынның қасиеттері, кірсабын қолдану керектігі кіргізілген болатын. Одан кейін тағы да мынадай бір халық арасында да бар, кірсабынды, сулы орамалды кірсабынды жағасыз да, соны иіскейсіз. Күніне үш реттен 10-15 минуттан иіскесеңіз, бұның да көмегі бар. Сіздің жаңағы мұрын қуысыңыздағы жұқпалы қоздырғыштар түссе, соны өлтіруіне көмегі тиеді.